Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен осындай сырға жасап үйренетін боламыз. Каналыма тіркеліп, видеоның соңына дейін қараңыздар. Жасалуы өте оңай. Бір жасағаннан ақ өте әдемі шығады. Қажетті заттар ол фетр. Менде 2-ге 3 см. Және осындай эко-кожа керек болады. Негізі басқаша эко-кожа қолданады. Мен ондай эко-кожа таппағаннан соң осындай материал эко-кожаны алдым. Сіздерді таппасаңыздар, осындай эко-кожа қолдансаңыздар болады. Метражный страза, ұзындығы 26 см, бір сырғаға 2 штук қажет болады. Және осындай швенза, қарап тұрсаңыздар, ешқандай тесігі жоқ. Екеуі 2 бөлек сатылады. Артындағысымен осындай основа керек болады 2 штук. Және осындай әртүрлі көлемдегі моншақтар, бейсер, жемчуг, хрусталь, страза. Сырғаға осындай арнайы ұзындықта жасап алдым. Бұның қалай жасалу керектігіні описанияға видеоның ссылкасын қалдырамын, сол видеодан қарап көрсеңіздер болады. Және бізге осындай жилка жіп қажет болады. Размері 0,2 мм. Және осындай клей, зажигалка және қайшы ине қажет болады. Фетрді осындай формада кесіп алдым. Жилка жіпті сабақтап, соңғы жағын зажигалканың көмегімен ерітіп жабыстырып алдым. Әйтпесе шешіліп кетуі мүмкін байлаған жеріңіз. Бірінші стразаны клейдің көмегімен фетрге жабыстырып аламыз. Фетрдің шетіне жеті шықпайтындай етіп, тек страза жабысатындай ғана бір сызық қылып клей жағып шығамыз. Сол жерге стразаны жабыстырамыз. Стразаны жабыстырып алсаңыздар, ол орнынан жылжып кетпейді және тігуге өте ыңғайлы болады. Шамалы уақыттан кейін осылай жабысып қалады фетрге. Осы клей өте ыңғайлы, ол матаға да, металға да жақсы жабыстырады. Сондықтан көбінесе осы клейді қолданамын. Стразаны да және басқа заттарды жабыстыра беруге болады. Бізде стразамыз фетрге жабысты. Енді әрбір стразаның шетін, яғни арасынан біз тігіп шығамыз. Жилка жіппен осылай. Әрбірінің арасын тігіп шығамыз. Бейсердің инесіне тура келетін жилка ол 0,2 мм болып табылады. 0,3 мм алып қоймаңыздар, себебі инеден өтпей қалады. Осылай толық айналдырып фетрге тігіп шығамыз. Стразамызды тігіп алдық. Енді біздің арнайы дайындаған моншағымызды төменгі жағына, дәл ортасына тігетін боламыз. Бұл пинаның көмегімен жасалынады. Осылай сырға ретінде қалдырсаңыздар да болады. Описанияға ссылкасын қалдыратын боламын. Сол ссылка арқылы видеоны көріп, қалай жасалуын үйренсеңіздер болады. Эко-кожа жайлы айтатын болсам, қыздар, мен арнайы осыған қолданылатын эко-кожаны таппадым. Сондықтан материал эко-кожаны алдым. Оны біраздан бері қолданып жүрмін. Егер сіздерде таппай жатсаңыздар, сондай эко-кожаны қолдансаңыздар болады. Және фетрдің бұдан жіңішкесі болады, соны қолдансаңыздар да болады. Мендегі фетр 2 мм қателеспесем.
Осы фетрден көп алып едім, сондықтан осыны қолданып жүрмін. Және осы фетрдің әртүрлі цветтері болады. Өзіңізге ыңғайлысын алып қолдансаңыздар болады. Мен көбінесе осы ақ фетрді қолданамын. Енді келесі кезек стразаның ішін толтыратын боламыз моншақтармен. Осы стразаның 4 тесігі бар, соны екеуін қолданамын. Осылай арасына қалған жеріне тіксеңіздер болады, 4 жағынан. Және ең алдымен ірі моншақтарды тігіп алғандарыңыз дұрыс. Ал қалған майда моншақтармен қалған бөліктерін жауып тігіп шықсаңыздар болады. Менде жемшіктің көлемі 0,2 мен 0,6 мм аралығында. Және хрусталь қолдандым 0,2 және 0,6 мм аралығында. Осылай ірі моншақтарды бірінші болып тігіп аламыз. Қалып кеткен кішкентай бөліктеріне бисерді тігіп шықсаңыздар болады. Дәл осы видеода көрсетілгендей, стразаның ішін толық осылай моншақтармен тігіп шығамыз. Және шетін айналдырып толық моншақтармен тігіп шығатын боламыз. Және тіккен кезде жіпті қатты тартып жібермеңіздер. Себебі жіпті қатты тартқан сайын фетр тегіс тұрмайды, шамалы ішке қарап қисайып тұрады. Сондықтан қатты тартпай тігіңіздер. Негізі көбінесе жіп ыңғайлы жилкаға қарағанда тігуге.
бірақ жилканы қолдансаңыздар, ол прозрачный болғандықтан онша тіккені көрінбейді. Ал жіппен тігетін болсаңыздар, аппақ болып көрінуі мүмкін. Осылай стразаның ішін толық моншақтармен толтырып тігіп шығамыз. Және фетрдің шетін айналасын толтырып моншақтармен тігіп шығатын боламыз. Міне қыздар, мен толық толтырып шықтым және шетінде осындай майда моншақтармен тігіп шықтым. Енді келесі кезек біз швензаны орналастыруымыз керек. Ол үшін эко-кожаны осы формада кесіп аламыз. Шамалы үлкен болды. Ештеңе етпейді, оны қашымен артық бөлігін кесіп алып тастаймыз. Енді швензаны өлшеп, сол жерді тесетін боламыз. Яғни швенза эко-кожа мен фетрдің арасында қалу керек. Осылай инемен тесетін боламын. Тігіп жатырда ойлап қалмаңыздар. Инемен тесіп аламыз, сосын швензаны өткіземіз. Осылай швензаны өткізіп алдық. Енді клей жағатын боламыз. Клейді дәл ортасына жағамыз, шеттеріне қатты жақпаңыздар. Себебі біз шетін айналасын барлығын тігіп шығатын боламыз. Егерде клей шетіне жағылып кетсе, онда тігуге қиын болады. Инелеріңіз өтпей қалуы мүмкін. Осылай швензаның ішкі және сыртқы жағына клей жағып, фетрге жабыстырып аламыз. Осылай жабыстырғаннан кейін қалған артық бөліктерін қайшының көмегімен кесіп тастаймыз. Енді бізде шетін тігу керек. Шетін моншақпен тіксеңіздер болады, немесе осындай стразаны тігіп шықсаңыздар болады шетіне. Шетіндегі страза тоже 26 сантиметр ұзындығы. Жоғарысына клей жағып, стразаны жабыстырып аламыз, немесе толық шеттеріне клей жағып, стразаны толық жабыстырып алсаңыздар да болады. Екі шеті бірдей болу керек, сондықтан мен тек ортасына ғана клей жағып алдым, ал қалған бөлігі тігуге ыңғайлы. Шамалы уақыт осылай күтсеңіздер, жабысып қалады. Енді фетр және эко-кожадан ине жіпті өткізіп, стразаның әрбір аралығын тігіп шығатын боламыз. Ең алдымен ең шетінен бастайтын боламыз.
Дәл осылай видеода көрсетілгендей ортасына стразаны айналдырып тігіп шығатын боламыз. Міне бізде сырғамыз дайын болды. Дәл осылай формада шықты. Сіздерге ұнады деген үміттемін. Егер видео ұнаса, лайк басып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Және қоңыраушаны басып қойыңыздар. Қоңыраушаны басып қойсаңыздар, келесі видеолар сізге бірінші болып көрінетін болады. Менімен әрі қарай әртүрлі бұйымдарды жасап үйреніңіздер. Барлықтарыңызға жасап көруге кеңес беремін. Құлаққа таққан кезде де өте әдемі көрінеді қыздар. Келесіде перьямен осындай сырға жасап үйрететін боламын. Менімен бірге болғандарыңыз үшін рахмет. Сіздермен болған Дина Арт.